Даниэль Гавиловский және Абдурахман Гетинавасов бір-біріне қарамай қайша стильдер әрине Гетинавасов ең алдымен арала шекпе-жектегі жетістіктермен танымал Гавиловский болса жас талантты толқын өкілдерінің бірі джиу-джитсуда. Джиу-джитсу мен грэплингтегі небәрі 18 жаста екі рет Арлан Грип Про аясында өнер көрсетіп үлгерген, бір белдесуінде жеңіске жетсе, біреуінде жеңіліске ұшыраған. Атақты Абдулманап Нұрмагомедов мектебінің өкілі Гетинавасов әрине дәл осы мектеп өкілдеріне тән күреседі. Өте жақсы қысым көрсете алатын спортшы, партерде бірде бір сантиметр артық бір кеңістік бермей қарсыластарына басып отырып, жақсы қысым көрсетіп, позицияларға ие бола алады. Қазір барынша соны бізге көрсетуге тырысатын болады әрине. Әзірше ұпай жоқ. Бір минуттай уақыттан кейін ұпай беріле бастайды спортшыларға. Әр әрекеттер үшін қазір әрине Гавиловский барынша әдіс жасауға тырысатын болады. Бірақ бірде бір мүмкіншілігін толықтай әдіске жеткізген жоқ әлі. Гетинавасов қарсыласының барлық шабуылдарын көріп тұр және еш қиындықсыз басып тойтарыс беріп отырғанын да көрдіңіздер. Жабық гард. Белдесуді қазір кілемнің ортасына шығаратын болады. Бұл 76 келі салмақ. Айтпақшы, бұған дейін болған 4 белдесудің барлығы да 65 келі салмақ дәрежесінде болған. Алда әлі бұдан кейін тағы 2 белдесу бар. Оларға әрине уақыты келгенде тамашалайтын боламыз қазір. Свип жасап көрмекші. Гавиловский бұл ең алдымен Абдурахманға қарсы бұндай нәрсені жасау өте қиын. Ең алдымен екіншіден сәл ертерек жасаған сияқты. Міне енді ұпай тағайындала бастады. Қазір енді ұпайға жұмыс жасап көруге болады. Қайта-қайта қарсыласының сол қолын шабуылдауда байқасаңыздар. Даниэль Гавиловский, ал Абдурахманның орындауында біз әлі сәтті бір шабуылдар көрген жоқпыз. Бұлай күресе беретін болса, онда тіпті ескерту алуы да мүмкін. Ресейлік спортшы белсенділік таныту керек. Осы уақытқа дейін бірінші нөмір болып күрескен бұл Даниэль әрине. Қарсыласының атақ даңқы тәжірибесіне қарамастан қазір тәп-тәуір күресуде. Қайта-қайта гард айналып өтуге тырысады, бірақ көріңіздер ме, қарсыласын бастан тартып, бірден шабуылдарын басып отыр. Гавиловский, міне тағы да сол жақ қолды шабуылдауға тырысуда, бұл жерден аудару, яғни свип әдісін жасауға да болады, не қолды шабуылдауға болады. Бірақ бұның барлығын әрине Абдурахман түсініп тұр. Сондықтан шабуылды бастап жатқан кезден ақ басып бастайды. Міне дзені ішке салуда байқасаңыздар гард ташуға мәжбүрледі. Енді Абдурахман басып отырып гардты айналып өтуге тырысады. Жақ, өте алмай қалды. Тағы да жабық гард және Гавиловский свип жасауға талпынып көрді. Және тағы да қарымта шабуыл бұл жолы Гетинавасовтың орындауында. Қарсыласының ар жақ қолын міне қысып алған болатын. Міне енді жоқ, қол ұстап қала алмады тағы да. Енді гард айналуға мүмкіншілік жасайды ма деп талпынып көреді ме деп ойлаған едік, бірақ қолдан келген жоқ. Міне тағы да дзен ішке салды және бірден гардты қалпына келтіріп алды Даниэль Гавиловский.
Демек, бұл белдесу былай, дәл осылай жалғаса беретін болса, онда қосымша уақытқа ұласады деген сөз, соған келе жатқан сияқты барлығы. Қосымша уақытта, әрине, Абдурахманның басымдығы, қосымша уақыт, та дәл осы Абдурахманның басымдылығы болады. Неге десеңіздер, партер ұлауға болмайды. Болады, бірақ ол үшін қарсыласын опай беруге тура келеді. Міне, тағы да сейіп жасап көрмекші, бірақ тепе-теңдікті өте жақсы ұстайды. Абдурахман тіпті орнын қозғалта алмай қалды. Гавиловский шабуылдап көрген еді, және енді аяқты шабуылдап көруге тырысады. 20 секундтай уақыт бар әлі. Бұл жерден әдіс жасамаса да сейіп жасауға болады. Тағы да жабып гард, және Гавиловский өзіне бір ыңғайлы, қажетті кеңістікті басып ала алмаған сияқты. Гитиновасов қарсыласына жабысып алып, бірде бір мүмкіншілік берген жоқ. Барлық шабуылдарын басып тастады. Жоғарыда айтқандай, қосымша тағы да 2 минут тамашалаймыз. Бұл қосымша 2 минутта Абдурахманның басымдылығы пайда болады. Өзі қазір тейкдаун жасауға тырысатын болады. Бұл аспектіде әрине Абдурахман басым қарсыласынан әлдеқайда. Қазір соны жүзеге асыруға тырысатын болады. Гавиловскийге тактикалық қулыққа бару керек. Өкшеден ұстап көрді, бірақ Гитиновасов былқ еткен жоқ. Өзінің мүмкіншілігі дәл қазір екен түсінген Абдурахман шабуылдауда сақ болу керек. Тағы да кілемнің сыртына шығуға жақын қалды. Бір жарым минут уақыт бар алда. Тағы да аяққа ұмтылып көрді, бірақ жоқ. Гитиновасов аяққа кірді. Бұл жерде екі ұпай бар. Екі ұпай бар, енді Абдурахманның мақсаты ешқандай да бір қателікке бой алдырмау, шпырша түсін жасау мүмкін. Қазір бас пен қолды қысып алған болатын жоқ. Абдурахман бұл жерден де еш қиындықсы шықалды. Қазір ресейлік спортшы әрине дәл осы екі ұпай айырмашылығын сақтаумен айналысады. Болды, басқа ештеңе жасаудың қажеті жоқ, тек қана белсенділік көрсетіп белдесуді соңына дейін жеткізсе болды. Гавиловскийге әрине тәуекелге барып көру керек, әдістеу керек, бір ескерту бар. 20 секундтық ескерту, егер қазір Абдурахман белсенді күреспесе, онда бір ұпай еншілейді деген сөз. Гавиловский өзі де қайта-қайта рефериге көрсетіп қойды, мынауың күреспей жатып алды ғой. Оны түсінуге болады әрине. Рефериде көрсетіп отыр. Есеп 2-1 болып шықты, бірақ уақыт тапшы. Міне, көрдіңіздер ме, еш қиындықсыз барлық қарсыласының талпынып көрген сәттерін тоқтатуда. Осылайша тәжірибелі Гитиновасов жеңіске жетіп отыр. А сейчас мы перейдем к жеребьевке нашей Лиги Чемпионов. Команды, приглашаю сейчас вас на сцену, будьте готовы. Я өздеріңе естігендей, қазір Чемпиондар Лигасының жеребе тарту рәсімі. Қай жұп бастайды, қандай жұптар жалғастырады, қандай жұптар аяқтайды, тағысын тағы, оның барлығын сәл уақыттан кейін білетін боламыз. Гитиновасов пен Гавиловский арасындағы белдесудің ең